Uşaq dostlar, Cüsəm isə bu versə 3-cü bölümdə ayaqdadıq. Əgər 4-cü bölüm var. Mama qaytadan dilap qaldı. Öte əsirlə boldu. Cüsəm isə 3-cü bölümdə qanday sujеттер бар еді? Мазмұнына көрейік бірінші, иә? Мазмұнына. Ол жерде Аянның өте зор ертегі айта алатын, және де олар ертегі айтып отырған кезде сағық па, Аян ба темекі шегіп отырған жерінде темекісін құлатып алып, және де содан кейін өрт болады. Өрттен кейін бүкіл балалар қашып кетеді. Сол кезде Аян аяғым деп жерде жатып қалады. Содан қалып қалады. Содан кейін барып Тұржан деген соғыстан қайтқан бір бригадир, қолы оқтан ұшып кеткен, сол келеді. Және де келген соң ол Аянды бір-екі теуіп жібереді да, Аян жерге қалпақ секілді құлайды да, содан кейін барып оны жерде жатқан жерінен тепкілеп қамшылап тастайды. Осы сәтте неге қамшылайды? Сізден тыңдамадым да. Бұлар негізі ауыл балалары болып жиналып, Аянның ертегісін тыңдайтын еді ғой. Алдыменен Аянды асырап алған бапай шалбағы соның үй жағында ертегі айтпақшы болған кезде бапайдың кемпірі оларды қуып жібереді. Сосын Қасым оларға жаңағы ат қора болады да, сол ат қораның төбесінде шөп жиналған да, сол аттарға арналған шөп жиналған. Сол шөптің төбесіне барып, қораның төбесіне барып, сол жерде кітап оқуды ұсынады. Сөйтіп, сол жерде оқиды. Балалар еріккендер соншалықты темекі, үйлерінен темекі ұрлап шығады, сол жерде темекі тартады ғой. Темекі тартып отырған кезде бір бала темекінің тұқылын тастап жібереді. Сөндірмесе тастайды. Содан бүкіл шөп өртенеді. Төбесін сабанмен жапқан екен да. Сол сабанмен жауып, сол сабан, кепкен сабан тез өртеніп кетеді. Бүкіл балалар қораның төбесінен ұшып түседі ғой енді. Сол кезде Аян секірем деп, баяғы қолын ауыртып алып, аяғын ауыртып алып еді ғой, тобығын. Сол жер одан сайын ауырады. Сөйтіп жатып қалады сол жерде бұратылып. Сол кезде бүкіл ауыл өрт болып жатқан жерге жетеді. Сол кезде Тұржан деген қатыгез кісі өзі айтқан екен соғыстан оралған кезде. Мен өзім қан көрсем қатыгез болып кетіп едім, соғыстан осылай оралдым деп ешкімді аямайды екен. Жаңа Аян аяғым деп қаша алмай қалды ғой енді ол. Сол кезде Аянды тепкінің астына алып, қамшымен әбден сабайды. Сол кезде бірінші кезде Аянның жаны ұшыра әке деген даусы шығады. Бірақ кейінірек тепкі мен қамшыдан оның даусы да шықпайды уже. Одан ары көндіккен сыңаймен үндеместен жата береді. Ал Тұржан болса оны аямайды. Осы жерде қатты әсер алдыңдар ма? Иә. Әкесі болған кезде қорғар еді, жетім болғаннан кейін осындай күн кешіп жатты. Сонымен Аянды бір ауыл ақсақалы келіп көтеріп әкетіп, Тұржанға қатты айғайлайды. Тұржан, осыншама қатыгез боласың ба? Неге титтей баланы сонша тепкінің астына алдың дейді. Сол кезде Сайын үйіне оралады. Оны кім күтіп алады? Оны атасы мен апасы күтіп алады. Сөйтсе олар не? Атасы ашулы, сен неге Аянмен бірге болмадың, неге Аянды тастап кеттің, Аянмен бірге сен де қамшының астында, тепкінің астында қалуың керек еді деп қатты ашуланады. Сен бұлай келгенің жарамас досыңды қиын сәтте қалдырып кеттің деп әкесімен, атасымен анасы қатты жазғырады. Таңертең тамақ ішпестен ұйықтап қалады. Сайын деп отырғаны осы кітаптан несі авторы, сол өзінің балалық шағында болған оқиғаны айтып жатыр да. Және де бұл шынайы болған оқиға.
Ал Аян кейінірек ауылдың балалар үйіне өткізіп жібереді ғой оны. Сол балалар үйінен келіп, кейін ел азаматына айналып, үлкен жұмыста, қызметте жұмыс жасайтын болады. Кейін Аян осындай тағдырдан жаман болып кетті деп қатты қаймықпаңдар сендер. Ол шынында да кейінірек ертегісінің бәрі, сондықтан да ертегісі оның өте рухты, әдемі болды, иә. Себебі ол мынандай қатыгез тағдырдан бөлек ертең жаңа күн туатынын, жаңа күн келетінін, әділдіктің бәрібір жеңетіндігін, алда үміт бар екенін балаларға сыйлады, иә. Сонда үміт бар екенін түсінді. Енді ертесіне анасы не деп айтты? Таңертең тұрғызды анасы, сосын сүттің жартысын сен, жартысын Аянға апарып беремін деді. Аянның жағдайын қандай деп сипаттады? Қозғала алмай отырған жерде. Қатты тепкінің астында қалғаны соншалық бала қозғалуға шамасы келмеді. Бүкіл ауыл күңіренді Аян үшін, иә. Тек бабай мен оның кемпірінің еш оған деген аянышы болған жоқ, иә. Үйіне барды, анасы екеуі барды, сүт апарды. Өзі әдейі сияқты Аян өзіне солай істеді. Аян жазасын алды, Аянның кесірі соны істеген деп отыр, олар, иә. Негізі басқа бала темекі шеккен ғой, соның темекісін тұқылын толықтай сөндірмегендіктен осылай жасап отыр, иә. Содан кейін үйіне барса Аянның жағдайы қандай? Диванда жатыр ма? Әдемі осындай диванда жатыр ма? Айна бір кір төсекте жатыр. Қозғала алмай жатыр. Көзінің бәрінде ыза, кек, ашу, иә, баланың, иә. Содан кір төсекте жатыр. Қараусыз, ешкім оған жаны ашымайды. Ал сендерші төсектерің қандай сендердің? Тап-таза. Тап-таза, себебі сендердің мамаларың бар, иә, тап-таза жуып тазалап қойды. Ал Аянның ондай жағдайы жоқ, себебі Аянның анасы қайтыс болған. Содан кейін бір оқиға қатты әсер етті ғой. Менің анау пальтоны әперші деп әкесінің пальтосын алдырды, иә. Аян, иә, соны қалай иіскеді? Құшырлана иіскеді. Себебі соғыстағы әкесіне деген сағынышы ерекше. Одан ненің иісі шығады? Жусан. Шығарманың не үшін жусан иісі деп аталғанын түсіндіңдер ме? Иә, себебі ол сағынғанда сол пальтоны иіскейтін еді, сол кезде әкесі есіне түсті. Осыдан әкем соғыстан оралады да тұржанға сазайын береді деді, иә. Шығармадан қандай әсер алдың? Өте күшті. Бір сөзбен. Қорқынышын жеңді. Қорқынышты жеңе білу керек. Алға деген мақсатты құя білу керек. Ешқандай қиындыққа қарамастан тек алға жүру керек. Аян, сенші? Аян, саған осы жолы Аянның кейіпкері қандай әсер берді? Осы жолы қиындыққа қарамастан шыдап тұржан бүйтіп салып алған кезде сол кезде айқаламын. Сол кезде жылап жүрген, иә. Кішкентай Аянның осыншалықты қатыгез тағдырға мойымай алдан үміт етуі бұл оқырманға үлкен ой салады. Кішкентай баланың, мына кішкентай кітап бізге қаншама нәрсе тәубе етуді, шүкіршілік етуді үйретеді екен. Бізді түсіріп жатқан мобилогрумыз жылап жатыр, қатты әсер алыпты. Осындай кітапты жазып сыйға берген Қасым кітапханасына үлкен рахметімізді айтамыз. Сау болыңдар, достар. Ертең 4-ші бөлім.